Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Азамат Әбілқайыр. Өткен түнде мәлім болғандай, Қазақстанда коронавирус індетінен 4 науқас көз жұмды. Ел бойынша барлығы 77 адам қайтыс болды. Сондай-ақ, Қазақстанда қауіпті індетпен ауырғандардың жалпы саны 14496-ға жетті. 13 маусымдағы жағдай бойынша жалпы статистикаға қосылмаған коронавирус індетінің белгілері жоқ 620 тасымалдаушы тіркелді. Олардың жалпы саны 4402, қазірге дейін 9188 адам вирустан емделіп шықты. Көкшетауда 7 блок бекет қайта қойылады. Қазіргі кезде облыста 200-ге жуық адам вирус жұқтырды. 4 жағдай өліммен аяқталды. Мониторингтік топ өңірде санитарлық талап тәртіптің тиісті түрде сақталмайтынына көз жеткізді. Ақмола облысының бас санитарлық дәрігерінің шешімі бойынша 15 маусымда кешкі сағат 8-ден бастап, бұрынғы шектеу шараларын қайта қабылдау туралы қаулы күшіне енеді. Карантин талабының күшеюіне отбасылық мерекелер, оның ішінде туған күн, үйлену тойы, жерлеу рәсімі мен ас беру сияқты жиындар жаппай өткізілуде себеп. Эпидемиологиялық шараларда орындамайтын мекемелер де анықталды. Осыған байланысты ереже бұзушылар әкімшілік жауапкершілікке тартылып жатыр. Бұдан бөлек азық-түлік пен тұрмыстық химия сататын сауда нысандары, қоғамдық тамақтану орындары мен діни мекемелердің жұмысы да шектеледі. Екібастұз кеншілері 600 миллионшы тонна көмір өндірді. Ол жаңа алаң шығыс 2 разрезіндегі жаңа кен қойнауынан тиелді. Қатты отында шахтерлар 45 метр тереңдіктен қазған. Бүгінде көмір өндірісіне инновациялық технологиялар кеңінен қолданыла бастады. Жоба заманауи автоматтандырылған басқару жүйесі негізінде іске асады. Шығыс разрезінің кеншілері көмірдің мерейтойлық тоннасын Екібастұз қаласының туған күніне арнап отыр. Байыл шахардың құрылғанына 63 жыл толды. 600 миллион көмір беріп отырмыз. Ол деген қуанышты бәрімізге де, елімізге де, халқымызға да сол үшін мақтануымыз керек. Осы радиозге кезінде жас болып келгенбіз, осы радиозге келгенде. Ойда жас болдық. 23-24 жастағы жас жігіттер болды. Енді міне осыған өзім қуанып отырмын бір жағынан. Осы конвейерлерді бастапқы кезде өзіміз жинағанбыз осыны байлығын. Енді осы мына 600 миллион тоннаны осы 12-ші күні біздің өзіміздің Екібастұздың туған күні ғой. Осы разрезіміз соған арнап жатыр. Түркістан қаласында қалтадағы халыққа қызмет көрсету орталығы атты акция өтті. Онда корпорация қызметкерлері тұрғындарға халыққа қызмет көрсету орталығының жаңа жұмыс тәсілін таныстырды. Енді мемлекеттік қызметті алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына барудың қажеті жоқ дейді мамандар. Орталық қызметкерлері халық көп жиналатын орындарда тұрғындарға ұялы телефон арқылы мемлекеттік қызметті қалай алуға болатынын түсіндірді. Айта кетейік, бүгінгі таңда мемлекеттік қызметтің 80%-ден астамы электронды формат қалдырылып, егов.кз порталында қол жетімді болды. Бұл жүйені негізінде мен басында білмегенмін. Қолдануды да білмедім, қалай кіруді де білген жоқпын. Кіремін, бірақ ары қарай дәлші қалай неғылатын білмедім. Қазір халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері келіп, бұл кісілер маған көрсетіп, барлығын жүйеге тіркеп беріп, ары қарай қалай кіру керектігі жайлы, қалай қызмет көрсету керектігі жайлы, қалай қызметтің барлығын алу жайлы жүйесіменен түсіндіріп берді. Қазіргі кезде бізде электронды қызметтердің баршасын әрбір тұрғын өздері үйлерінде немесе өздерінің смартфон телефондары арқылы, болмаса өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштары арқылы алуда. Ақмола облысында жылыжай шаруашылығы кеңінен қанат жайып келеді. Қазір аймақта осындай 10 шақты нысан бар. Олардың жартысына жуығы қысы жазы жұмыс істейтін ірі жылыжайлар. Өңір шаруалары негізінен қияр мен қызанақ өсіруді мықтап қолға алған. Бидай мен картопқа бейімделген аймақ үшін бұл ауыл шаруашылығының жаңа бағыты болып отыр. Есіл аудандағы бұл жылыжай бұрынғы мал базасының орнына тұрғызылған. Оның өзіндік мәні бар. Өйткені табиғеттің айтқышпен байытылған топырақ өте құнарлы болатын белгілі. Нәтижеде жаман емес. 30 сотық аумақтан күніне 1,5 тонна қияр жиналады. Шаруашылық енді жылыжайды одан әрі кеңейтпек. Ерекшелігіміз осындай қара топыраққа отырғызу.
ешқандай химиялық заттарды қолданбаймыз. Жоспарымыз тағы бір екі теплица құрыластыру, және де осындай қияр мен қызанақ өсіру. Ал Бұландауданына қарасты Макинка ауылының өзінде 4-1 жылжай бар. Олардың әрғайсысы кемінде 500 шаршы метр аумақты алып жатыр. Біреуі құлпынай өсірсе, қалғандары қияр мен қызанақтан көл көсір пайда тауып отыр. Селе Макинке расположены. Макинка ауылында негізі 8 жылжай бар. Олардың жартысы бірақ шағын ғана. Барлығы да өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Кейбірі кәсібін несие алып бастаса, енді бірі өз қаражатымен бизнес жасап жатыр. Осы ауылдың тұрғыны Людмила Русских кәсібін мемлекеттің қолдауымен бастаған. Кәсіпкерлік негіздерін оқыған соң оған 250 мың теңге көлемінде қайтарымсыз қаражат бөлініпті. Сол ақшаға үй жанынан шағын жылжай салып, алдымен көшет сатып, сонан соң өнім өсіріп, пайда табуды көздейді. Всегда выращивал только для себя. Қызанақ пен қиярдың көшеттерін өзім бұрыннан өсіретінмін. Содан атылғандарын көршілеріме тарата бастадым. Кейіннен көшеттерді неге сатпасқа деген ой келді. Сөйтіп жеке кәсіп бастап кеттік. Аймақта Людмила секілді кәсібіне нәсіп тауып отырғандар қаншама. Ал облыстағы ірі жылыжайлардың қатары алдағы жылдары тағы көбейеді, дейді мамандар. Айталық, қазір Бурабай ауданында осында екі нысанның құрылысы жүріп жатыр. Олар бұйыртса, келесі жылы іске қосылып, халықты сапалы өніммен қамтамасыз етуге атсалыспақ. Дамир Берегов, Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Ақпаратымызды шетел ақпаратымен жалғастырайық. Испания маусымның 21-нен бастап Шенген аймағына кіретін елдермен шекараны ашады. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Педро Санчес мәлімдеді. Содан кейін билік өзге елдермен шекараны ашуды қарастырмақ. Үкімет басшысының айтуынша, осы күннен бастап өзге елдерден келетін азаматтарды міндетті карантинге жабу туралы шара алынып тасталды. Билік бұл елдің жалпай ішкі өнімінің 12%-ін құрайтын туризм саласының қалпына келуіне көмектесуі тиісті отырып. Айта кетейік, Испания коронавирустан ең көп зардап шеккен елдердің бірі. Індет таралғалы бері Пиреней түбегінде 243 мыңнан астам адам вирус жұқтырып, дерттен 27 мыңнан аса науқас көз жұмды. Грекия шетелдік саяхатшылар мен жергілікті тұрғындардың қауіпсіздігін сақтау үшін коронавирустың алдын алу шараларын қатаңдатты. Өйткені Грекияда бүгін ресми түрде туристік маусым ашылып, саяхатшыларды қабылдау басталды. Әзірге грек жеріне 29 елдің өкілі ғана кіріп демала алады. Саяхатшылардың барлығы елге келісімен коронавирусқа анықтайтын тесттен өтіп, тексеріс нәтижесі теріс болған жағдайда ғана саяхаттауын жалғастырады. Бірақ биліктің мұндай шешімін жергілікті тұрғындардың барлығы бірдей құптап отырған жоқ. Мен шекараны ашуға қарсымын. Өйткені соңғы бірнеше күнде 97 адамның коронавирус анықталғаны хабарланды. Олардың 60-ы шетелден келгендер. Бұл өте алаңдатарлық жайт. Дегенмен шекараны ашу грек экономикасы үшін маңызды. Өйткені туризм мемлекет экономикасының басты саласының бірі. Ал ресми дерекке сүйенсек, Грекияда індет басталғалы коронавируста 3088 адам жұқтырған. Дерттен 183 науқас көз жұмған. Ал Мексика шектеу шараларын жеңілдетіп жатыр. Қазір Кариб теңізі жағажайлары ашылды. Демалыс орындарында шетелдіктер қарасында біртіндеп көбейіп келеді. Саяхатшылар коронавирусқа шалдықпау үшін жаңа ережелер енгізілген. Жағажайлар мен қонақ үйлер жиі-жиі тазаланып, залалсыздандырып тұруы тиіс. Туризм Мексиканың жалпы ішкі өнімінің 8,5%-ін құрайды. Бұл салада 4,5 миллион адам жұмыс істейді. Ал ресми дерекке қарағанда Мексикада індетті жұқтырғандардың саны 140 мыңнан асқан. Мұнда отбасымен келдім. Бәрі керемет. Тазалау жұмыстары көп жүргізіліп жатқаны ұнады. Демалушыларда аз. Өзімді толықтай қауіпсіз сезінемін. Еуропа деп қалдық қой, осы Германия билік Берлин билік енді азаматтарды эвакуациялайтынын ескертті. Германия пандемиядан азаматтардың шұғыл эвакуациялауға 100 миллион евро жұмсаған. Енді билік олардан осы шығынды қайтаруда қолға алып жатыр. Індет кезінде өзге елдерден эвакуацияланған азаматтарға жол шығынын төлеу туралы қағаздар жіберіле бастады. Жалпы үкімет наурыз сәуір ай аралығында әлемнің түкпір-түкпірінен 240 мың немісті алып келген екен. Сыртқы істер министрлігінің мәлімдеуінше, кей жағдайда билік жекеменшік ұшақтарды да пайдаланған. Министр Хайко Мас енді азаматтарды елге қайтару бойынша мұндай ауқымда шаралар жүзеге асырылмайтынын айтты.
Біз Европаның барлық елдермен шекарамызды ашуды көздеп отырмыз. Бірақ вируспен күрес жалғаса береді. Осыған орай шетелге саяхаттауды жоспарлаған азаматтарға демалыстарын алдын ала жақсылап ойластыруды сұраймыз. Жазғы демалыс кезінде Германия мен Еуропада індеттің қайта өршуіне жол бермеу қажет. Шектеу шаралары жеңілдетілгенмен вирус ешқайда кеткен жоқ. Атланта қаласында полицияның қолынан тағы бір афроамерикалықтың көз жұмуы жаппай ереуілді көрсете түсті. Наразы жұрт көшеге шығып қайғылы оқиғаға себеп болған мейрамхананы жағып жіберді. Еске салып кетейік, өткен жұма күні Уэндис мейрамханасының өкілдері қоңырау шалып, ғимаратқа кіретін жолда бір көлік бөгеп тұрған жеткізеді. Тәртіп сақшылары келгенде көлікте ұйықтап қалған мас жүргізушіні көреді. Алайда 27 жастағы Ричард Брукс полицейлерге берілмей қолына электрошокер алып қашуға тырысқан. Осы сәтте полицейлердің бірі оған қару қолданған. Оқиғадан кейін полиция басшысы қызметінен бас тартты, ал қала мэрі болса тәртіп сақшысының әрекеті дұрыс деп отыр. Әлемде нәсілшілікке қарсы шерулер жалғасып жатыр. Жаңа Зеландияда 10 мың адам қатысқан наразылық акциясы өтті. Окленд пен Веллингтон көшелеріне шыққан адамдар түрлі үн парақшалар ұстап, нәсілдік кемсішілікті тоқтатуға шақырды. Шерушілер көптеген елде өзекті таналатын мәселені күш біріктіріп шешу керек дейді. Айта кетейік, бұған дейін Гамильтон қаласының билігі тұрғындардың шағымынан кейін шаһардың негізін қалаған британдық отарлаушының мүсінін алып тастады. Шеру ақштағы жағдайға қатыстығына ұйымдастырылған жоқ. Бізде де нәсілдік кемсітушілік бар. Мысалы, егер сіз ақ нәсілді адам болмасаңыз, аз ұлттың өкілі деп қарап, кемсітуге ұшырауыңыз мүмкін. Ел жаңалықтарына ойысайық. Степногорск қаласында алдағы жылдары жаңа шағын аудан пайда болады. Жоспарланған 12 үйдің алғашқысы салынып жатыр. Ал пәтер кезегінде тұрғандарды баспанамен толық қамтамасыз ету үшін әлі 20 үйдің құрылысын жоспарлау қажет дейді мамандары. Аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлы жалғастырады. Бұл еліміз тәуелсіздік алғалы бері өндірістік шаһарда бой көтерген алғашқы үй. Иә, 90-шы жылдардан бері мұнда жаңа баспана мүлдем салынбаған. Қалада былтырға дейін тек қаңырап бос қалған үйлер ғана қалыпқа келтірілді. Ал жаңа үйден жайлы баспанаға қол жеткізгендердің бірі көп балалы Мұхановтар отбасы. Олар пәтер кезегіне небәрі 3 жыл тұрған, бірақ соның өзінде жалдамалы пәтердің қиыншылығы көп болғанын айтады. Жаңа баспана өзімізге ұнайды. Кең, жарық, ас бөлмесі де үлкен. Пәтер жалдап жүргенде ас үй өте тар болды. Балалар сыймай кезектесіп, немесе басқа бөлмелерге барып тамақтанатын. Қазір дастарқан басында бәріміз бірге отырамыз. Ал бұл үйдегі 45 пәтердің 30-ы Мұхановтар секілді көппалалы отбасыларға бұйырыпты. Ал қалғандары жетім балаларға үлестірілген. Енді кезекте тағы 1,5 мың адам тұр. Олардың біразын баспанамен қамтамасыз ету үшін қалада жаңа шағын аудан бой көтереді. Мұндағы 12 тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынады. Не только арендное жилье строить. Шахарда тек жалдама алған емес, банктермен келісіп, несиеге де үй саламыз. Басты мақсат баспана кезегін жою, әрі қала тұрғындарына да пәтерлерін жаңартуға мүмкіндік беру. Жалпы жергілікті билік өкілдері шағын шаһарда жылына кемінде 2 үйді иелігіне беру жоспарланып отырғанын айтады. Одан бөлек қаланың сәнін кетіріп тұрған, қаңырап бос жатқан көп қабатты үйлердің қалғандары да қалыпқа келтірілмек. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Алматыдағы республикалық қан орталығында 8 мыңға жуық тұрақты донор бар. Олардың қатарында 47 жыл бойы 1100 рет қан тапсырып, әлем бойынша екінші донор атанған Александр Скаковский да жүр. Халықаралық донор күні біздің тілшілеріміз қан орталығына барып, науқастардың өмірін сақтауға үлес қосып жүрген азаматтармен кездесіп қайтты. Нұртуған Ақмұрзаев 13 жылдан бері қан тапсырып келеді. Алғаш рет университеттің екінші курсында оқып жүргенде донор болуға шақырған хабарламаны көзі шалады. Оның үстіне бала кезден өзгелерге көмек беру, қайырымды іс жасауды армандайтынмын дейді. 33 жастағы Нұртуған Ақмұрзаев қазір ол айына бір рет қан тапсырып тұрады. Карантин кезінде мені 3-4 рет қан тапсыруға шақырды. Білуімше науқастарды емдеуде тромбоциттердің көмегі көп. Сондықтан карантин деп қорықпастан келіп қан тапсырдым. Қанның құрамындағы тромбоцит жасушалары қанның қатерлі дертіне шалдыққан науқастарға ауадай қажет. Сақтау мерзімі қысқа болғандықтан тромбоциттерді үнемі жаңартып, донорлардан жиі алып тұру керек дейді орталық мамандары. Қанның бұл жасушасын донорлар екі аптада бір рет тапсыра алады.
күніне жаңағы онкогематологиялық ауруға шалдыққан ауруларға тромбоцит деген қанның клеткалары қажет болып жатады. Ол тромбоциттарды біз тоже біз донорлардан аламыз. Бұлардың тромбоциттің сақталу мерзімі өте аз, 5-ден 7 күнге дейін ғана. Сондықтан осы аралықтарда біз күніне тромбоцит дайындап тұруымыз керек. Тромбоцит бізге күнде-күнде қажет ауруларға беру үшін. Республикалық қан орталығы коронавирус инфекциясымен ауырған азаматтардан да қан плазмасын қабылдауда. Себебі мұндай пациенттердің қан плазмасында әзірге вакцинасы табылмаған коронавирусқа қарсы антиденелер көп. Бұл COVID-19-бен ауырып жатқандарды емдеуде тиімді болуы мүмкін, дейді мамандар. Бұл әдіс Қытай мен Ресей елдерінде сәтті қолданылуда. Әзірге орталыққа коронавирус инфекциясымен ауырған 12 адам қан плазмасын тапсырған. Олардан біз ауруларға, сол қазіргі ауырып жатқан адамдарға көмектесетін плазма дайындаймыз. Ол плазмада антиденелер болуы керек. Сондықтан ауырған жандардың бәрін осы орталыққа шақырамыз. Ол плазма коронавируспен ауырып жатқан жандардың өмірін сақтауға көмектеседі. Және емдік дәрі ретінде қолданылады. Республикалық қан орталығында қазіргі уақытта 8000-нан аса тұрақты донор бар. Орталық мамандары қан тапсыруға ниеттілер 10 адамнан асса арнайы жабдықталған автобуспен барып қан алуға мүмкіндігіміз бар, дейді. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы. Алматы облысындағы Қабанбай ауылында биыл ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша аурухана жөнделіп жатыр. Жобаның құны 700 миллион теңге. Жарты ғасыр бұрын іргесі қаланған емдеу мекемесі 18 мыңнан астам адамға қызмет көрсетеді. Онда жансақтау бөлімі, перзентхана, балалар бөлімі, терапия және хирургия бөлімшелері бар. Қабанбай ауылының тұрғындары ауылдағы ауруханаға жөндеу жұмыстарының жүргізілуін ұзақ жыл күткен еді. Қазір ғимараттың ескірген төбесі мен терезелері де алынды. Мамандар құрылыс жұмыстарына жергілікті тұрғындардың тартылғанын айтады. Қадірлі көрермен, бізге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Амандықта жолығайық.